Сәлеметсізбе, мен есім Индира. Мен осы давлениемен жүрекпен ауырып, содан осы дәріні алып іштім. Содан бері жағдайым жақсы. Қандай дәріні алған едіңіз? Осы нано бальзамды. Ішкенге дейін қандай ауруыңыз болды? Ішкенге дейін мен давлениеден микроинсульт алдым. 3 рет больницаға жатып шықтым, неврологияға. Одан кейін мені тексеріп, жаңағы частный клиникаға бардым. Ол жерде неге жіберді? Құдай атын ұтқала беремін жаңа. Неге ма? УЗИ ма? УЗИге жіберді. МРТ-ға. УЗИ не айтып отқан жіберді. МРТ-дан мені жаңағы микроинсульт деп шықты. Одан кейін 3 рет больницаға жатып шықтым. Неврологияға ешқандай нәтиже жоқ. Әшейін бір апта ауырам, жақсы жүрем, қайтадан ауыра берем. Қайтадан жатайын деп больницаға барсам, 3 ай толмай жатқызбайды. Сөйтіп әр 3 ай сайын жатып жүрдім. Одан кейін частный клиникаға бардым. Частный клиникада мені УЗИге жіберді. Жүрекпен бүйректі түсір, қайсыдан екенін білуіміз керек деп. Сонымен УЗИге түссем, бүйрегім нормально, жүректен екен. Сонымен кардиологияға жаттым. Жүрегіңізде не деді? Жүректе тахикардия деді, тағын бірдеңелер деді, ар жағын білмеймін. Тахикардияны не қылған. Гипертензия 3-ші стадия деген ол жаңағы давлениенің 3-ші стадиясы менікі да, жүрекке ауысып жатыр уже. Сонымен октябрьдің ішінде мен жүрекпен кардиологияға больницаға жатып шықтым. Одан кейін тағы да күнделікті үзбей дәрімді іш деді. Давлениеге конкормен екеуін күніге азанда бір мезгіл ішесің деді. Қалдырмайды. Қалдырсаң бітті, ауырасың. Ішіп жүргенде де ауыра бердім. Қалдырмасам да ауырдым, қалдырсам вообще ауырдым. Ішіп жүргенде жеңшем маған айтады ғой осы нано бальзамды Алматыдан. Ол кісіні онша тыңдамадым мен, ана хеппинс сияқты бірдеңе деп жүре бердім. Сөйттім да бір күні алып іштім. Жаңа жылдан алдым, 25 декабрь күні алып кеттім, 26-сынан бастап іштім. Нано бальзамды. Нано бальзамды іштіңіз, перфектамен виталитиді. Содан қолыммен санап тұрып, үшеуміз іштік үйде. Мен, балам, келінім үшеуміз. 23 күн іштік тура, үшеуміз. Содан бір аптадай ауырдым, барлық жерімді қозғады, тырнағым, саусағым ұшына дейін қақсатып, барлық жерім ауырды, давление де көтерілді, жүректе шаншыды, шыдап әрекет жасап, бір аптадан кейін тап қойды ауырды. Содан бері қарай жақсымын. Давление көтерілген жоқ, жүрегім шаншуы қойды. Дәрі ішпейсіз, қазір? Дәрі, өкіметтің дәрісін вообще алып қойды, алып тастадым, ішпеймін. Қазір дәрісіз өзіңіз жақсы Дәрісіз өзім жақсы сезініп жүрмін. 3 ай болды, қазір ішіп күніне қанша мезгілден ішесіз? Бірақ мезгіл ішемін. Күніне бір мезгілден ішесіз, жақсы, өте керемет результат алыпсыз. Рахмет сізге. Содан адамдар уже реңіме қарап, реңің тазарып қапты, уже жағдайын қалай сұрайды, мен уже айтып бастаймын. Сонымен айтты, жайлап енді Алла қаласа көтеріле берсін. Жақсы, рахмет.